Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар, бүгін біз көп мүшенің стандарттары және оның дәрежесі тақырыбын үйренетін боламыз. Қазір бірден 12-де, 11-де 2-ші сеттен бастап көрсетейін. Неке бізде мыналар бір мүше, 8x, y, 4 дәреже x куб, 9x куб, y, 7 дәреже, тағы да, неке 10, z, 5 дәреже. Біз бір мүшені білеміз, оның стандарттарын білеміз. Ал көп мүше деп, осы бір мүшелердің қосындысы, немесе айырмасы түрінде келетін болса, міне мынау бізде көп мүше. Бұның таңбалары минус, араларында минус та болуы мүмкін, плюс те мүмкін, жалпы түрде бір мүшелердің қосындысын көп мүше деп атайды. Ал көп мүшенің стандарт түрі деп нені атаймыз? Көп мүшенің стандарт түрі деп, осы көп мүшедегі бір мүшелерді стандарт түрге келтіріп алайық алдыменен. Мінекей мына жерде 8 x-тің 4 дәрежесі, y-тің 4 дәрежесі, келесі минус 9 x-тің 3 дәрежесі, y-тің 8 дәрежесі, плюс 10 z-тің 6 дәрежесі. Міне берілген көп мүшені біз мынандай жинақтап түрге келтірдік. Мына берілген өрнек көп мүшенің стандарт түрі деп аталады. Яғни көп мүшенің стандарт түрі деген сөз көп мүшеде берілген өрнектерді дәрежелер бойынша жинақтап жазғандағы келіп тұрған өрнек. Ал осы көп мүшенің дәрежесінен нені атаймыз? Ол үшін осы көп мүшенің құрамында тұрған бір мүшелердің дәрежелерін анықтап алайық. Мына жердегі бір мүше нешінші дәрежелі? Мына 8-ші дәрежелі дәрежелерін қосамыз. Мына жердегі дәреже 11-ші болып тұр, ал 3-ші бұл 6-ші дәреже. Осы үшеуін салыстырамыз. Яғни көп мүшедегі бір мүшелердің қайсысының дәрежесі үлкен болса, көп мүшенің дәрежесі сол болады. Демек, мына көп мүше 11-ші дәрежелі көп мүше деп аталады. Қазір есептер шығарамыз. Тағы да жалғастырамыз. Ұқсас мүшелерді біріктіруге арналған. Қазір 11-де 4-ші есепте бізге айтады, ұқсас мүшелерді біріктірін деп қарап отырмыз. Ұқсас мүшелерді біріктіру деген сөз, әріптері, яғни әріпті өрнектері бірдей сандарды жинақтаймыз. X, Y және минус 34 X, Y. Бұл жерде не көріп тұрмыз? Екеуінде де X, Y бар, иә? Сол X, Y-ті біз жазып алайық. Сосын жақшаның ішіне. Бірінші X, Y-тің алдында коэффициент 5. Екінші X, Y-тің алдында коэффициент 34. Минус 34. Плюс мына жерде 3,3 а өзі жазылады. Енді жинақтаймыз. 5 минус 34-тен бізде қалады. Минус 29. Және x, y-ін жазып қоямыз. Плюс 3,3. Мінекі біз берілген өрнекті ықшамдап, ұқсас мүшелерді біріктіріп жаздық. Яғни ұқсас мүшелерді біріктіру деген сөз, бірде әріпті өрнектердің алдарындағы коэффициенттермен жұмыс жасаймыз. Келесі есебіміз, мына өрнекті ақшамдау керек. Ақшамдау үшін алдымен қараймыз. Бірде әріптер бар өрнек бізде қай жерде тұр? С4, С4 дегендерді бір жинақтап алайық. Сонда С4 жақшаның сыртында тұрса, ішінде бізде қалады минус 8,5. 8,5-ті 8,2-ден 1 деп алсақ болады, жай бөлшекпенен. Плюс 6,3-ден 2 және плюс 6-дан 5. Минус. Бізде не бар тағы? Мына жерде минус 19-ы, плюс 17-ы. В-ның коэффициенттерімен жасақ, минус 19 плюс 17-ден минус 2-нің қалып тұрған анық көрініп тұр, иә? Әрі қарай тең. Жақшаның ішін балалар, мынау жай бөлшектер, аралас бөлшектерді амалдар орындалған кезде минус 1 шығады, өздерің есептеп ала қойыңдар. Сол минус 1 С-ның 4 дәрежесін алдына барады да, минус С-4 дәреже, минус 2-в деген түрге келеді біздің есебіміз. Келесі шығаратын есебіміз 11-де 10-ші есеп, мынандай көп мүше берілген. Осы көп мүшені x-тің мәні минус 2-ге тең болғандағы мәнін өрнекте дейді. Алдымен көп мүшені стандарт түрге келтіріп, ықшамдап алайық, иә? Ұқсас мүшелерін біріктіреміз. Демек, x 5 x-тің 3 дәрежесі бар. Мына жерде 10 x-тің минус 10 x-тің 3 дәрежесі бізде қалады. Минус 5 x-тің 3 дәрежесі қалады. Енді x-тің 5 дәрежесі болса жинақтаймыз. X-тің 5 дәрежесі минус 8 таңба, мына жерде плюс 8 таңба, а плюс 7 минус X-тің 5 дәрежесі қалады. Яғни біреуі қалады. Плюс 44 бар, минус 60 бар, бізде қалады минус 16. Мінекей біздің өрнегіміз мына түрге келіп ықшамдалды. Енді барып осы өрнектегі
x-тің орнына минус 2 қояйық. Минус 5, минус 2-нің 3 дәрежесі, минус формуладағы минусы, x-тің орнына минус 2-нің 5 дәрежесін қоямыз. Минус 16. Тең есептейік. Минус 2-нің 3 дәрежесінен минус 8 шығады. Минус 8-ді минус 5-ке көбейтеміз. Плюс 40 шығады. Минус 2-нің 5 дәрежесі минус 32. Алдындағы минуспен плюс 32 болады. Минус 16. Тең. 32-ден 16-ны алсақ 16 қалады. 40-қа 16-ны қоссақ 56. Мінекей біздің есептің жауабы осындай. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Біздің арнамызға тіркеліп, өздеріңмен бірге сабақты достарыңмен бөлісіңдер. Және пікірлеріңді қалдыра отырып, қоңыраушаны басуды ұмытпаймыз. Келесі сабақ бізде көп мүшелерге амалдар қолдану, яғни оларды қосу және азайту. Келесі сабақта кездескенше.